Бет ашарда келіннің бетін бірінші болып ашып алдым, интриганың бәрін құртып. Апамдар отыр ғой сол жерде. Келіннің жанына енең бұл емес деп айтып үлгеріп қайта. Қашып баратыр ғой. Ана сүндеттелген бала күймен әбедем шығып келеді. Оның жылқысында нең бар сенің жағаласып. Енді арқам босып кетті да. Жылқыны қоздырып жібердің ғой сен айбан-ау. Ажырасам деп айтатындай бар екен неге семен. Неге? Тойда машина атып тұрамын ғой. Әділ болмады тағы бір айналдырсын деп. Неғып айттың оны? Енді өзім ұтып алайын дедім да. Ойбай, сорлы, бір үйде тұрамыз ғой екеуміз, бір үйде тұрамыз. Бол, ажырасайық, кетейік ботам. Келін деген өзіне қарап сәл шубарың істетіп жүрмей ме, Иә. Бәлі, тойда бит билеп жүрсің, Юсупсың ба сен айболау. Қолтықтан ап тастаған мені. Үстіңдегі нағып ап тастадың? Киім жоқ, жер қасып келдім ғой үйге дейін. Сен боқпаған екенсің ғой сен, пәтердің кілті деп саған беріп тұр ғой бүйтіп. Ақшасын бере салыңыз дейтін не әңгіме? Саған ақшасын бере сала ма, міне деп? Зато 50 мың істеп алма. Саттың ба? Иә. Молодец, молодец. Жоқ сен анау не тілек, күйеу балаға біреуден кейін шақшақ қалма дейтін не әңгіме ол? Бір шишаны айттым да мен. Ешкім үй түсініп тұрған жоқ қой, Не деп түсінді? Кет түсіндірем, шеше.